Түркістанда технологиялық парк құрылады. Осы мақсатта облыс әкімі Дархан Сатыбалды Қытай Халық Республикасының IT-компания өкілдерімен келіссөз жүргізді. Алдағы уақытта аталған парк аймақтың экономикалық және индустриалдық даму үшін стратегиялық маңызды жобалардың біріне айналмақ. Жоба шеңберінде электроника, компьютерлік жабдықтар, оптикалық кабельдер мен техникалық қызмет көрсету орындарын, электромобильдерге арналған қуаттау станцияларын құру көзделіп отыр. Осы арқылы IT саласында Түркістанның өз бренді қалыптаспақ. Технологиялық парк тек өндірісті қуаттылықты арттыру мен шектелмей, аймақты жаңа технологиялық инновациялардың орталығына айналдыруға, шетелдік инвесторларды тартуға септігін тигізеді.